Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Асыл арна телеарнасының эфирінде жарты сағат бағдарламасы басталды. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясының президенті, академик, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Мұрат Жұрынов мырза. Мұрат аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Көңіліңіз қалай аға? Құдайға шүкір. Аға, осы 90-шы жылдардың басында енді біздегі бір ғылым саласы жалпы бір тоқырауға түсті деп айтып жатамыз, біраз қиыншылықтарға тап болды деп айтып жатамыз ғой енді. Сол күнгі қиыншылықтарды жеңіп шықтық деп айтуға бір негіз бар ма қазір? Енді негіз әрине бар, өйткені одан бері 25 жыл өтті, ол аз мерзім емес. Ол бір поколение дейді демографияның заңы бойынша. Енді ол кезде қиын кезең болды, өтпелі кезең деп атаймыз ғой 2000 жылға дейін. Өтпелі кезеңде қаржы аз болды, ол ғылыми әлгі жұмыстар, үлкен зерттеулер жүргізбек түгіл, сол адамдардың айлығын беру қиыншылық болды. Мұғалімдердің айлығын, дәрігерлердің айлығын. Сонда ол енді кетті, ал енді міне 2000 жылдан бері қарай 15 жыл болды ғой, енді 16 жыл кетіп баратыр. Қаржы түзеле бастады. Енді 2000 жылмен салыстырғанда қазір бір 7-8 есеге өсті қаржы. Бірақ өкінішке орай әлде де көп кемшіліктер бар. Ғылымды ұйымдастыру ісінде, оны жүргізу ісінде. Енді ол жүрегіне түзелетін нәрселер ғой. Сондықтан мынау министріміз қазір ауысты осы жақында. Енді уағдаластық, мынау өзіміздің тәжірибемізді, сол ұсыныстарымызды айтамыз деп. Бірақ әлі кездескен жоқпыз, бірақ жақын арада кездесу болатын шығар. Бұндағы ескеретін негізі жағдай, мына ғылыми мектептерді сақтау керек Қазақстанда. Баяғыдан Совет үкімет кезінен, Сәтбаевтың кезінен құрылып кеткен ғылыми мектептер бар. Олардың өзінің традициясы бар. Ол жерлерде мынау ғимарат бар, мынау құрал жабдық бар, тәжірибе бар. Ал енді өкінішке орай мынау конкурс болғанда ақша бөлген кезде. Сондай мектептерді ғылыми, дүниежүзіне белгілі. Кеше ғана құрылған бір мекелермен тең ұстайды. Бұл дұрыс емес. Олар бүгін ашылады, ертең жабылады, содан кейін оның ізін таппай қаласың. Осымен күресумен өміріміз өтіп келе жатыр. Жақсы аға. Ал жалпы бір еліміздегі осы ғылымның дамуын қалай бағалар едіңіз? Жалпы Қазақстан ғылымы кеңес үкіметі кезінде үшінші орында тұрған ғылым. Ресей мен Украинадан кейін. Бұл өте жоғары көрсеткіш. Александров деген кісі осы Алматыға келгенде, ол өзі ресми түрде айтты. Қазақстан ғылымы, оның дамуы Ресей мен Украинада кейін үшінші орында. Басқа республикалардың бәрі Қазақстаннан төмен деп айтты. Енді сол үшінші орындамыз ба, бесінші орындамыз ба, әйтеуір сол бірінші бестіктің ішіндеміз деп есептейміз. Өйткені ол кездегідей қазір ол кезде мынау социалистік жарыс деген болатын. Бәрін есептейтін, арнайы комиссияны шығаратын, кім бірінші орын, кім екінші орын. Қазір ондай жоқ әрине тмд елдерінде. Бірақ сол менің ойымша Қазақстан бірінші бестіктің ішіне кіреді. Ал жалпы бір осы ғылымдағы бір әлемдік тенденцияларға бір лайықты түрде ілесе алу үшін не істеуіміз керек қазір? Ең бірінші ескеретін нәрсе. Ғылым деген қазіргі жағдайда, қазіргі заманда ол бір адамның шаруасы емес. Ол ұжымдық жұмыс. Бір адам ештеңе істей алмайды қазір. Баяғыда емес. Баяғы Менделеевтің, Ломоносовтың заманы өтіп кетті. Ол үшін құрал жабдық болу керек. Заманауи. Ол өте қымбат тұрады, ол электрондық приборлар. Оны тмд елдерінде шығара алмайды ондай приборларды. Ол тек қана Американың фирмалары, Европаның бірлескен фирмалары шығарады. Мысалға мен басқаратын мына жанармай катализ электрохимия институтында, Сокольский атындағы
Біз кейінгі үш жылда мына Қазмұнайгаз ұлттық компанияның қолдауымен бір 5 миллион долларға жуық жаңадан құрал жабық алдық. Қазір енді біздің істеп жатқан жұмыстарымыз Европа дегенде. Мына Европадағы ең басты журнал бар, мына Nature Science деген. Олар мына ғылыми нәтижелер қандай приборда алынды, соған қарайды. Егер бұрынғы ескі приборлар болса, олар ол мақаланы жарияламайды. Білдіңіз бе, сондықтан біздің қолымыз жете бермейді ойға. Ал енді жаңағыдай құрал жабдық келгеннен кейін біздің ғалымдар олардан теориялық дайындығы кем емес ешқандай, сол деңгейде жұмыс істей алады. Аға, енді бірақ жалпы ғылым деген бір ауқымды сөз ғой енді негізі жалпы. Біз жаңа өзіңіз айттыңыз, бір 50 жылда ел жаңа десек, сол 50 жылдың бір бел ортасына енді жеткен бір жас мемлекетпіз. Осы бізге ғылымның қай салаларына қазіргі уақытта бір ерекше ден қою керек? Өте жақсы сұрақ қойдың, айналайын. Бізде бұрыннан келе жатқан сала өндіріс саласы. Білім, ғылым деген өндіріске сай болу керек. Өйткені Қазақстан Америка емес, тіпті Қытай мен Ресей де емес. Қазақстан ғылымның барлық салаларын қаржыландырамайды. Ақша жетпейді оған. Иә. Сондықтан өзінің 5-6 бағыты бар. Соны ғана қаржыландырса, соған да рахмет. Қазақстанда баяғыдан келе жатқан мынау тау-кен өндірісі. Жер байлығы, оны іздеу, табу, оның жақсы технологиясын қалай алу керек, соны зерттеу, кен байыту жаңағы жұмыстары. Одан кейін металлургия, мынау мұнай-газ химиясы, химия технологиясы. Одан кейінгі сала мынау ауыл шаруашылық, мал шаруашылық. Осы салаларды ғана біз ғылыми зерттеу жұмыстарына бөлінетін қаржыны осыған дәлдеп, нықтап жіберуіміз керек. Шашыла берсек, бұл жақтан да ештеңе шықпайды, басқа жақтан да ештеңе шықпайды. Мысалға біз океан жоқ, теңіз жоқ, бізде оны зерттеп не қыламыз? Жаңағы сіз айтып отырған салаларға бір қаржы бөлініп, сол салаларға күш салынған күннің өзінде, сол саланың зерттеуі, бір ғылыми анализі дамыған күннің өзінде, бір сол салада бір қызмет атқаратын мамандар бар ма бізде? Сол сала егер алып кете алатын? Мамандар бар. Бұрыннан келе жатқан мамандар бар. Бұл сала бізде кеңес үкіметі кезінде құрылған, содан 50 жыл, 60 жыл болған салалар. Бұны әбден мамандар да бар, оны зерттейтін құралдар да бар, бәрі бар. Бірақ бір қиын жері, қазір ол заводтар, үлкен заводтар. Мысалға Балқашымыз, Жезқазған заводы, Шымкенттегі Қорғасын заводы. Мынау мұнай заводтар жартылай жекеменшікте. Осылардың бәрі жекеменшік шетел компанияларын өтіп кетті. Оларға Қазақстан ғылымын керек жоқ. Оларда әрине ғылыми зерттеу жұмыстары бар, бірақ өзінің еліндегі біздің институттарымыз сияқты институттар бар, солардан алады, жаңалықтарды соларға ақша төлейді, бізге төлемейді. Жақсы, аға, әңгімеміздің ауанын сәл басқа бағытқа өзгертсем, рұқсат болса. Сіз, аға, кезінде білім министрі болған адамсыз. Осы қазір бізде жастар кітап оқымайды, жастар бір кітапқа қызықпайды, осы ғылымда жүрген бір жастардың үлес салмағы аз деген сияқты әртүрлі пікірлер, түсініктер бар. Осыған сіз келісесіз ба? Келісем. Неліктен? Бұл бүкіл дүние жүзіндегі жағдай. Біз әлемдік жағдайды білуіміз керек. Мына телевидение шықты, одан кейін интернет шықты, компьютерлер шықты, мини-компьютерлер, мына телефонның өзінде интернет бар. Бұл барлық жерде, Америкада, Европада, Жапонияда, барлық жерде оқушылардың көп уақытын алып қояды. Олар мына сабақ оқудың орнына, мына білім ғылым іздеудің орнына сол қызықты нәрселерді көріп отырады. Бұл осы заманның құбылысы. Оқушылардың білімі кеміп бара жатыр. Жалпы орта есеппен алғанда. Әрине, мынау элиталық мектептер бар. Назарбаев интеллектуалдық мектептер бар. Сондықтан жалпы мынау кейбір ата-аналар өздері балдарын репетитор алып, жақсылап дайындайды. Ол жаңа сіз айтқан білімнің кеміп бара жатқанын неден көреміз? Біріншіден білім беру сапасы, оны ұйымдастыру саласы, осы заманауи
әлсін-әлсін өзгеріп дамып отырмайды. Біз бұрынғы жағдайда, кеңес үкіметі жағдайда методикамен қалып қойдық. Оны зерттеп, оны іске қосып жатқан ешкім жоқ. Бірақ кез келген оқушыға, болмаса студентке, бір ізденушіге оқиым десе кез келген бір мүмкіндіктер бар ғой біздің. Тетіктер бар ғой. Әрине бар. Ол демек бір кінә тек қана бір жүйеден емес, бір әрбір жеке тұлға, индивидтің де бір айыбы үлкен шығар бұл жерде. Қалай ойлайсыз? Жоқ, индивидтің айыбы жоқ бұл жерде. Бұл жерде системаның айыбы бар. Индивид деген ол сіз ең жаман мектепке апарып қойсаңыз да, ол бала жарып шығады. Мысалы осы біздің ана бірыңғай тестілеу сияқты Ресейде де бар. Мен Ресейдің МГУ-дің ректоры Садовничий деген академик менің жолдасым, бұрыннан келе жатқан. Мен Москвада оқығанмын. Москвада доктор скиімде де кандидат бәрін қорғаған сол жақ. Сондықтан көп ісімен олардың таныспын. Солар маған былай дейді. Біз қарсымыз дейді оған. Өйткені мен тестілеу арқылы қабылдасам, Москваның мектебін бітіргендер ғана түседі МГУ-ға. Ал мен Ресейдің басқа жағынан да талант іздеуім керек, талапты бала іздеуім керек. Егер менің профессорым ауызша емтихан алса, ол маған айтып келеді, мына баладан бірдеңе шығады, осыны қабылдаңыз дейді, мен қабылдаймын оны. Ол, мысалға, талантты бұл генетикалық деңгейде Алла Тағала береді адамға. Ол Москвада немесе Алматыда туу шарт емес оның. Ол ана Қызылқұмдағы ауылда да туу мүмкін, дүние келуі мүмкін. Біз соларды іздеп жүріп тауып, соларды оқытуымыз керек. Сол лидерлер, мысалы Сәтбаев қайықта туды. Біздің академиктердің қазіргі, мен зерттесем, 85% ауылдың мектебін бітірген. Алматының да емес, облыс орталықтары отқан Қарағанды, Шымкенттің де емес, ауылда, алыстағы ауылда бітірген. Бірақ сол өзінің мына табиғаттан келген таланты бар, оларды үйретсең, олар алып кетеді, ең алдына шығады. Ал жаңа Садовничий маған айтады, ана Сібірде бір бала сондай таланты туса, бірақ оның мектебі нашар, оған ол кінәлі ме? Москвада оқса, ол мұны жерден ақ түсіреді, жарып, тіліп бәрін, олимпиадан жеңіп. Сондықтан біз соларды іздеуіміз керек, талант іздеу керек. Бұл әр мемлекеттің үлкен міндеті келешектің алдындағы. Ал ендіше сол жастарды ғылымға, жалпы білімге бір қызықтырудың бір қандай тетіктерін ұсынар едіңіз? Ең бірінші материалдық жағдай. Біз қанша біз ауалап әлгі аспанда жүргенімізбен, ойымызбен, ойсанамыздың жоғарылығын сондай болсын деп. Материалдық жағдайдан асып кете алмайсыз. Қазір мысалға мен институттың директоры ретінде мына қызыл дипломды дипломын бітірген, жақсы бітірген балдарды алғым келеді. Олар келгенде айлықты сұрайды. Қанша алам мен дейді. Ол үшін айыптауға бола ма? Содан бір үмітің болу керек қой. Жақсы өмір сүру, мына балашағаңды қиналмай асырау, пәтер алу. Біз қазақтар пәтерсіз жүрдік қой. Алматыда да осы пәтерсіз жүрген бәрі қазақ болды 90%. Барлық қалаларда да. Пәтер алу деген арман болды. Соған жетеміз деп талпындық. Материалды жағдайды ұмытып кетуге еш уақытта болмайды. Бұны кезінде философ Фейербахтан басталған ғой бұның бәрі. Әрине адамзат Homo sapiens мынау жерден алыстап идеялық жағдайға да кетіп қалуы мүмкін. Бірақ оның бәрі түбінде қайтып келеді материалды жағдайға байланысты. Сонда біз осыны ескеруіміз керек. Жастарға жақсы айлық беру керек. Жақсы аға. Аға, жаңа айтып жатырмыз ғой, талай лауазымды қызметтер атқарған адамсыз. Жалпы осы ел басқару оңай жұмыс па? Осы қазір бұны сұрап отырған себебім осы кейде біз жүйені айыптаймыз, бір лауазымды кісілерді ұрсамыз, билікті жаңағы Фейсбукта сынаймыз деген сияқты. Қазір бізде енді демократиялық қоғам әркімнің өз пікірін айтуға құқы бар деп айтамыз. Бірақ осы қаншалықты қиын, қаншалықты жеңіл болмаса ел басқару, елді ұйымдастыру жұмысқа? Ел басқару өте қиын жұмыс. Мына реформ жасау одан да қиын жұмыс. Ол үшін ол өте бір керемет табиғи таланты бар адам болу керек, гений болу керек бұлай. Вот баяғыда айтып кеткен, мына реформа тек қана генийлерге бағынады деп. Басқа адам қолына келмейді реформа.
Біз кім болса сол реформ жасап жатырмын дейді сұрасаң. Сен қалай жасайсың реформ? Өзің іштеңе білмейсің оның саладан. Терең білу керек ол үшін. Ал енді елді басқару әрине қиын. Мен осы салада мына айттыңыз ғой, демократия жаңа сынайды, анау үйтіп жатырмын деп еді. Алла Тағала ол елге жалпы адамзатқа пайғамбар менен басшыны өзі береді дейді. Алланың бақ қондырса, солардан патша болады елге. Сондықтан патшаны сынау деген жалпы ол дұрыс емес. Патшаға өзің білгеніңді айтуың керек, тәжірибе беру керек, бағыт беру керек, кеңесу керек. Осылай бүкіл қоғамды дамыту керек. Ол айқайлап көшеге шығып, анау бұлай, бұнау бұлай дегенмен бола бермейді ол іс. Өйткені әр нәрсенің өзінің себебі бар. Кейде қаржы жетпейді, кейде мынау. Біз енді жалғыз өзіміз тұрған жоқпыз ғой жердің бетінде. Мына жақта қоңсы бар, мына жақта қоңсы бар. Олар қалай, олармен қарым-қатынас қандай, не пайдалы, не зиян, осының бәрін есептеп отыру керек елдің басшысы. Аға, сіз осы кеңестік тоталитарлық жүйені де бір 60-шы жылдардағы тың игеруді де бір жылымық заманды да бір қайта құру кезеңінде бір тәуелсіздік алып қуанған заманды да 90-шы жылдардың қиындығында осы кейінгі 2000-шы жылдардағы бір жақсылықтарды игіліктерді де бір бәрін көрген адамсыз. Иә. Ақсақал болып ортамызда отырсыз қазір. Осы әр қилы замандардан не түйдіңіз аға? Енді менің түйгенім бұл егер өзіміздің елімізге байланысты айтсақ, баяғыда мынау Жұбан ағамыздың айтқанындай, мың өліп мың тірілген қазақ, біздің арманымыз біреу ғана болды, тәуелсіздік алсақ. Өзімізді өзіміз басқарсақ, Құдайға шүкір соған қолымыз жетті. Ендігі мақсат осы тәуелсіздіктен айырылып қалмауымыз керек. Қазақ өзі бұрыннан мына түріктердің ең бір осал қасиеті, осал жер, әрбір ұлттың осал жері болады. Мен жақында мына егемен Қазақстанға қазақ халқы оның мінезі туралы үлкен мақала жаздым. Мен сонда да келтіремін. Халықтың бәрі бірдей емес, адамның бәрі бірдей емес. Алла Тағала оларды әртүрлі қылып жаратқан. Оның түптің түбінде олардың мінез құлқы генетикаға байланысты. Соған алып келеді. Мысалға қазақ пенен орысты, немесе шешенді, немесе немісті салыстыруға бола ма? Әрқайсысы әртүрлі. Қазақ халқының жалпы түрк әлемінің осал жері, олардың басын біріктіру қиын, басы қосылмайды. Әрқайсысы өзі талапты халық, қаны таза халық, әрқайсысы өзін өзі би болғысы келеді. Абай айтатындай анау, би болған өңкей қиқым деп. Оның басқаратын да бар, басқарамайтын да бар. Екінші, біз сенгіш халықпыз. Алдануға тез көнеміз, тез түсіп қаламыз. Осы жерден абай болу керек. Бай мемлекетпіз, жер байлығымыз бар. Осын жақсылап игерсек, Қазақтан бай тұратын ел болмайды. Аға, жаңа айтып қалдыңыз ғой енді, тәуелсіздік алу арман болды деп. Ол арманымызға жеттік. Ендігі мақсат жаңағы тәуелсіздігімізді сақтап қалу деп. Сақтап қалу. Енді сол тәуелсіздігімізді сақтап қалудағы осы әрбір Қазақстан азаматының бір міндеті қандай? Сіздің, менің деген сияқты. Қазақстанды мықтау керек. Қазақстанды олқы-толқы әр жаққа сүйреуден аман қою керек, сенбеу керек ешкімге. Өзімізге өзіміз сенуіміз керек. Аға, жаңа айтып жатырмыз ғой, тәуелсіздік алғанымызға 25 жыл болды деп. Осы аралықтарға біз қандай жетістіктерге жеттік және қай салаларға күш салуымыз керек болып тұр? Ең бастысы біз халықаралық деңгейде жақсы табыстарға жеттік. Бұл әрине біздің елбасымыздың өзінің бойына біткен үлкен ұйымдастыру талантының арқасында. Біз ОБСЕ-ге де төраға болдық. Мынау Ислам конференциясы қазір сотрудничество дейді, оған да төраға болдық. Өзіміздің түріктер ағайындарменен жақсы қарым-қатынас орнаттық. Осының бәрі үлкен жетістік мемлекет деңгейіндегі. Бізді Біріккен ұлттар ұйымы таниды. Американың президент Обама келіп, Қазақстан біздің стратегиялық серіктесіміз деп айтты. Бұның бәрі жетістік.
оңай нәрсе емес, бұл өзіне өз келген жоқ. Енді мына елбасының беделі деген бұл да халыққа үлкен пайдасын тигізетін нәрсе. Келешекте біз не істеуіміз керек? Келешекте тек қана бірінші орынға осы тәуелсіздікке кеттей нәрсе тигізбеуіміз керек. Басқасының бәрі болады. Біз бай мемлекетпіз. Біз мұнай қорынан 9-шы орындамыз. Бұл үлкен байлық. Уран қорынан 2-ші орындамыз. Ода келешектегі энергия будущего дейді. Мына хром, мырыш, қорғасын, алюминий. Бұдан да біздің үлкен дүние жүзіндегі ең бай қорлар біздің жерімізде. Темірден. Бұның бәрі байлық келешекке керек. Аға, жаңа бір ақсақалдық деп қалдық қой, осы ақсақалдық туралы сұрағым келіп отыр. Осы жастарға қандай ақыл айтар едіңіз осы ақсақалдық жасыңызда? Нені ең бірінші насихаттар едіңіз? Ең бірінші жақсы білім алу керек. Білімсіз адам болса, ол қоғамды артқа тартады. Мен министр болып жүрген кезімде 95-ші жылы Америкада болдым. Сонда ақштың әлгі министрі маған қойған бірінші сұрақ мынандай болды. Сіздің еліңізде қанша пайыз қатанитын адамдар бар? Грамотно істейді. Мен айтым 100%. Сонда ғой. Сонда ол таң қалды. Біздің ақшта дейді. 8% адамымыз қаттанымайды. Бас бармағымен басып айлық алады. Бұл үлкен жетістік, біз осыны түсіріп алмауымыз керек. Сондықтан Қазақстанның конституциясының 30-шы бабын мен жазғам министр ретінде. Конституцияны ең басында мына үкімет дайындайды. Әркім өз саласын. Білім министрлігі білім саласын, экономикалық министр экономика сол дайындайды. Тағы-тағылар. Сонда 30-шы бапта айтайын деп тұрғаным. Біз былай жаздық. Қазақстанда орта білім тегін әрі міндетті. Мені премьер-министрге дейін шақырып алып, неге міндетті? Мен өзім балам оқытпаймын десем, правам бар ма? Деп сұрады. Айтам, праваңыз жоқ. Өйткені оқымаған бала қоғамды кейін тартады. Қандай праваңыз бар оқытпауға? Міндетті бір. Екінші, тегін болу керек. Ал мен әлгі баламды ақылы мектепке берсем, правам жоқ па? Айтам, праваңыз бар ақылы мектепке беруге. Бірақ сіздің қоңсыңыз бір квартирден кейін екінші квартир. Оның да правасы бар тегін оқытуға. Білдіңіз бе? Сондықтан тегін болу керек. Бұл үлкен жетістік болды біздің еліміз үшін. Біз оны ерегісе әргімен елбасына дейін бардық. Президент Назарбаев қолдағаннан кейін қабылданды осы сала. Ең соңғы күнге дейін толқып тұрды. Сондықтан білім ең бастысы. Ары қарай шамас келсе ғылымға барсын. Бұл елдің болашағы. Білімі бар адам, білімі бар қоғам еш уақытта жаман болмайды, кері кетпейді. Жапонияда білесіз бе қандай мемлекеттік бағдарлама бар? Жапонияның 70% адамдары жоғары білімді болу керек дейді. Университет бітірген. Олар біледі. Білімі бар адам біріншіден заң бұзбайды, ұрлық жасамайды, үлкен қатайлық ақмақтыққа бармайды, қоңсысын сейлайды, үлкен адам сейлайды, айналасын сейлайды, семья құрады, тәрбиелейді балдарын. Қай жері жаман осын? Білім бірінші кезекте. Аға, осы ғылым дегеніміздің өзі біз білмейтін бір игіліктерді, бір жақсылықтарды, бір іздеу, оның бір жақсы қырларын ашу ғой біз білмейтін дүниелерді. Осы сонша білімнің, ғылымның бір академиктердің ортасында жүресіз ғой аға, өзіңізде академиксіз, жалпы қазақша айтқанда көпті көрген адамсыз. Осы өмірден не түйдіңіз, неге көзіңіз жетті? Енді бұл өмірді бір сөзбен айту өте қиын, өйткені өмір деген көп салалы нәрсе. Адамға не керек? Адамға киім де керек, тамақ та керек, ағайын да керек, бала шаға да керек. Менің ең бірінші кезекке қоятыным ол
жақсы балашаға өсіру. Ең бірінші кезектегі әрбір адамның міндеті осы. Енді мен сізге айтайын, жалпы, бұл ар жағы генетикаға барып тіреледі. Жалпы, әрбір қалық, мына қараңызшы, мына өмір деген, мына космос деген қандай нәрсе? Космоста 200 миллион галактика бар. Әрбір галактикада миллиардтаған жұлдыз бар. Әр жұлдыздың айналасында біздің жер сияқты оның айналып жүретін планеталары бар. Оның сыртында олардың спутниктері бар. Осының бәрі симфония сияқты. Бір-бірімен соғысып қалмай, бір жер бұзылып кетпей, бір жер сынып қалмай, бәрі істеп тұр. Осыны кім жаратты? Біз дінсіз мемлекет болдық кеңес үкіметінде. Дінсіз мемлекеттің болашағы жоқ. 70 жылға жетер-жетпес құлады. Қолында ракетасы болса да, ядролық қару болса да. Көрдіңіз бе? Болашақсыз. Қазір Путиннің өзі шіркеуге барады. Біздің президентімізді дінді жақсы көреді, қолдайды. Мешітке барады, мешіт салдырып жатыр барлық жерде. Неше мен осының? Адамның мынау ағзасын тазалау керек, ақыл ойын тазалау керек барлық уақытта. Ал жалпы мынау жануарлардың да, жалпы тірі жанның бәрінің негізгі былай қарап тұрсаңыз, мынау балықтар. Мына Атыраудан шығады, теңіздің астымен Иранға дейін барып қайтып келеді де, Атырауға кеп ұрық тастайды, сөйтеді де өледі. Сонда оның негізгі мақсаты не болды өмірдегі? Ұрық қалдыру. Адамды одан асып кетіп атқан жоқ. Біз жақсы болашақ жастар тәрбиелеуіміз керек. Балашаға семья бірінші кезекте болу керек. Аға, сіз неден қорқасыз? Мен енді мынау Құдайға сенбейтін адам, ол адамға да сенбейді. Оның ешқандай өмірде бір аяқ тартатын нәрсесі болмайды. Мен солардан қорқам. Дінсіздерден қорқам. Жалпы сатқандық қой адамды азыратын. Осы сатқандықтан қорқам. Қандай өкінішіңіз бар? Мен өкінішім, менің бірақ өкінішім бар. Мен ортан шолымнан ерте айырылып қалдым. Сол өкініш. Басқа ешқандай өкінішім жоқ. Мен барлық уақытта шүкіршілік қылам, өйткені бұйырған нәрсе келеді, бұйырған нәрсе келмейді, бұйырған кетпейді. Осыған сену керек, жақсы жұмыс істеу керек, жақсы адам болуың керек, өз келеді. Неге қарап қуанасыз сіз? Мен біреу жақсылық жасаса, соған қуанам. Өйткені өзі оның жақсы адам. Сондай адамдар көп болған сайын мына халықтың арасындағы атмосфера жақсарады. Қандай арманыңыз бар? Арманым балашағым жақсы адамдар болып өссе, ішінен жақсы ғалым шықса, немерелерім, бес немерем бар, Құдайға шүкір. Менің арманым солар осы жақсы адамдар болса, от пәленшенің немересі ғой мынау деп жүрсе, жұрт қызығып, осы менің арманым. Бәрекелді аға, сол армандарыңызға, мақсаттарыңызға жетуіңізге тілектеспіз. Ісіңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Рахмет, уақыт бөліп келгеніңізге. Рахмет. Осымен бізге бөлінген уақыт өз мәресіне жетті. Бүгін біздің студиямыздың қадірлі мейманы болған Қазақстан Республикасы Ұлттық Ғылым Академиясының президенті, академик, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Мұрат Жорынов мырза. Ал біздің сұхбатымыздың жазбаша нұсқасын Республикалық Жас Қазақ Ұлттық Апталығының алдағы нөмірлерінен оқи аласыздар. Ал бұл жарты сағат жақсымен өткен жарты сағат болды деп үміттенеміз. Аман сау болыңыздар.